Жаңа қағидаға сәйкес иттердің барлық тұқымдары бақланатын ұзындыққа дейін жүралады. Ал 32 иттің түріне иелерінің ерекше жауапкершілігі жүктелген. Ережеге сәйкес жануарларды үй жағдайында ұстағанда тазалық сақталмаса, мәселен, шу мен иіске көршілерден шағым түссе, сот тәртібі арқылы жануарларға тыйым салынуы мүмкін. Және иттерді серуендету үшін қарғыбау мен тұмылдырық тағып қою міндетті. Иттерді серуендету және ұстау ережесін бұзғандарға әкімшілік құқық бұзу кодексінің 408-ші бабына сәйкес әкімшілік жаза қолданылады. Ол бірінші ескерту, екінші үш айлық есептік көрсеткіш. Надежда Краснощекованың бультерьер тұқымдас екі иті бар. Жануарларды жақсы көретін ол, өзінің мақұлықтарын адамға зияны жоқ. Бөтенге тіс батырмай дейді. Иттеріне тұмылдырық кигізгенді ұнатпай деген. Дегенмен төрт аяқтының бәрі бірдей тіл алғыш емес. Жаңа қағида жалпы қоғам үшін тиімді дейді Надежда. Любая собака. Менің ойымша иттердің тұқымы мен оның көлеміне қарамастан барлығын арнайы орындарда жаттықтырып үйрету керек. Мен екі итімді солай тәрбиелеймін. Итті балалар жүретін орындарды қарғыбаумен алып жүр деген дұрыста шығар. Жалпы өзімнің иттерім ешкімді қаппайды, сонда да ереже болғандықтан тұмылдырықты да ұмытпай алып жүреміз. Жаңа қағидаға сәйкес тыйым салынған белгілер бар балабақша мен спорт алаңдарында, мектепке дейінгі және мектеп алаңдары мен медицина орындарында иттерді серуендетуге тыйым салынады. Сондай ақ иелері арнайы пакеттерді өзімен бірге алып жүруге міндетті. Жаңа ереженің тағы бір жағы жоғалған жануарларды бірыңға есепке алуды және іздеуді жеңілдету үшін Алматы қаласы аумағындағы барлық иттер мен мысықтар бірыңға идентификациялық дерекқорда тіркеледі. Мәселен, қазір қалада ресми тіркелген 127 мың ит болса, бұдан бөлік 120 мыңдай қаңғыбас ит бар, дейді мамандар. Билік үйсіз жануарлардың санын реттеу мақсатында иттер мен мысықтарды бақылаусыз өсіруге жол бермеуге шақырады. Егер үй жануарын иесі әрі қарай асырауға жағдайы болмаса, басқа меншік иелеріне, мамандандырылған кәсіпорынға немесе басқа ұйымдарға беруге міндетті. Бұдан басқа қала аумағында иттердің жекпе-жектерін өткізуге жол берілмейді. Тоғжан Аман, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.